Қарым-қатынаста қолдануға болатын бірнеше қағидалар бар. Мен ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынас жайлы айтып отырмын. Алайда бұл қағидаларды ұстаз бен оқушылар арасында, кәсіпкер мен жұмысшылар арасында және тағы басқаларда да қолдануға болады. Осы қарым-қатынас орнату қағидалары киелі кітапқа негізделген. Бір қызығы, олардың барлығы ағылшын тілінде А әрпінен басталады. Көптеген адамдар оларды бала тәрбиесінің 7 А қағидалар деп атайды. Мұны мен ойлап тапқаным жоқ. Мен аллитерациядан және сол сияқты нәрселерден күшті емеспін. Бұны Чак Суиндл және басқаларға қалдырам. Бірақ осы ретте мен мынаны көріп аңтаң болдым. Қызық, барлығы бір А әрпінен басталады. Сонымен біріншісі құптау. Баланың сезімдерін құптай отырып, біз оның сезімдерінің шынайы екенін сезінуіне мүмкіндік береміз. Римдіктерге арналған хаттың 12-ші тарауы 15-ші аятта елші Паул былай дейді: сіздердегі аудармада ол былай берілген: қуанғандардың қуанышына, қайғыланғандардың қайғысына ортақтасыңдар. Ал ағылшын тіліндегі заманауи аудармалардың бірінде бұл аят былай берілген: осы нұсқаның мені қуантатыны олардың осы аятты мәдениетке сай түсіндіргені. Өзгелер қуанған кезде олардың қуаныштарына ортақ болыңдар. Қуанғандармен қуаныңдар деген осыны білдіреді. Ал егер олар қайғылы болса, онда олардың қайғысына ортақ болыңдар. Егерде күйеу немесе әке болардан алдын мен бір қағиданы үйрену мүмкіндігіне ие болсам, онда мен осы қағиданы үйренер едім. Осы құптау қағидасын түсінбегендіктен қаншама жылдар бойына мен әйелімді не балаларымды талай рет ренжітіп келдім. Сұхбатымыздың келесі бөлімінде мен кез келген жанұяда осы қағиданы қалай қолдануға болатынын көрсетіп кеткім келеді. Осыны балаңызбен қарым-қатынаста қолданып көріңіз. Сонда сіз оның күйзелістерінің шынайылығын сезінуіне оған мүмкіндік бересіз.